бір сиррин деген табиин болды. Табиин деген сахабаны, пайғамбарды көргенде сахаба дейіледі, сахабаны көргенде табиин дейіледі. Табиин ергешуші деген. Осында сиррин деген адам болған. Бұл кісі Абдуллах ибн Мәсуд разияллаху анхудың қызметшісі болған. Былай айтқанда құлы болған. Бұл кісі бір күні Абдуллах ибн Мәсуд үйіне келіп қараса, жаңағы сиррин деген құлы үйдің бір шегіне отырып алып тұрып, жылап тұрып дұға қылып атқан екен. Жылап тұрып дұға қылып атқан екен. Содан, есен не істеп атсын деді. Содан кейін тұрды, мен дұға қылып атырмын деді. Жатпайсың ба деді. Мен деді, өзімнің өмірімді деді, екіге бөліп қойғам деді, екі нәрсеге бөліп қойғамын деді. Соның біріншісі деді, мен бірінші уақытымды сізді разы қылу үшін, сіздің қызметіңізді орындау үшін, себебі сіз менің қожайынымсыз. Мен сіздің бүтін жұмысыңызды екі етпесен, аузыңыздан шыққаннан кейін бәрін орындау үшін өмірімді сарық қылып қойғанмын деді. Бірақ мен екінші уақытымды деді, Раббыма Аллаға құлшылық қылу үшін сарып қыламын деді. Аллаға құлшылық қылу үшін түнімен намаз оқимын, түнімен Аллаға Құран оқып шығамын, түнімен дұға қылып шығамын деп еді. Абдуллах ибн Мәсуд өзі ұялып кетті. Аллаға құл болған бенден деді, мен құл қыла алмаймын, сен азатсың деп азат етіп жіберді. Қараңыз, бұл жерден алынатын өте үлкен бір тәлім тәрбие, үйіңізде қызмет қылып жатқан адамды ұрып соғуға сіздің ақыңыз жоқ. Ол сіздің бір жағынан сіздің құлыңыз емес, ол бір жағынан. Қараңыз, сонда да үйде қызмет қылып жатқан адамдарға сонда бір қопал мәміледе болмау керек екендігі келіп шығады. Жаңағы сиррин шыққаннан кейін өте бір шаққан адам еді, сауда қылды, ана қылды, мына қылды, әжептәуір ақша жинап алды. Әжептәуір ақша жинап орташа байлардан болып қалды. Содан бір күн оған айтты, сен деді, неге үйленбейсің деді. А үйлену керек пе? Иә деді, үйлену керек деді. Кімге барайын деген, Әбубәкір Сыддықтың қызы барды, соны алмайсың ба, бар, соны сұрасай деді. Әбубәкір Сыддық ол кезде халифа, яғни мұсылмандардың патшасы болып тұрған уақыт. Содан ол сиррин Әбубәкір Сыддық разияллаху анхуға келді де, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның халифасы Әбубәкір Сыддыққа келіп тұрып, сіздің қызыңыз бар екен ғой, маған қызыңызды беріңізші деді. Бұл қайран қалды. Жарайды, мен ойланып көрейін деді. Бірақ, сен кімсің? Мен мұсылмандардың патшасы болсам, сен бір қол, жалаң аяқ деген жоқ та? Жақсы деді, ойланып көрейін деді. Бұл жердегі тәлім тәрбиеде де үйімізге қызымызды сұрап келетін болса, жеркімек, кедей болатын болса, түгі жоқ болатын болса, оны үйдеп, қорлап, зорлап, сен қаяқтан келіп қалдың, мен кіммін, сен кімсің деп тұрып, тәкаппар болмау керек екен да? Ең кемінде біз ойланайық, біз аз ғана бір көрейік деп тұрып, содан оны сиррінді танитын адамдарды іздейді. Содан ойбай, бұл Абдуллах ибн Мәсудтің құлы ғой дейді, содан сұрасаңыз дейді. Абдуллах ибн Мәсудқа барып сұраса, Абдуллах ибн Мәсуд айтады, ол өте тақуалы адам дейді. Ол өте құдайшыл адам, ол өте намазы көп адам, өте көп ораза ұстайтын адам дейді. Қараңыз да, оның вилласы бар, джипі бар, екі этаж үйі бар, мың қойы бар. Жоқ, бұл біздің сөзіміз бұл. Мұсылман адам, қараңызда, ол өте тақуалы адам, ол көп ораза ұстайды, ол көп намаз оқиды, өте адамгершілік, көп садақа қылады деп. Садақа қылар екен де, көп садақа қылар екен де. Содан разылық берді де үйленді. Олардың тойында, олардың некесін Әбубәкір Сыддық қиып берді. Омар ибн ал-Хаттаб жақсылап дұға қылды. Али разияллаху анху ол жерде Құран оқыды. Өңкей үмметтің, сахабалардың ең үлкен мықтылары ол жерде дұға қылды. Сонда той әдемі жақсы өтті. Бірақ қуанатын уақыт кешігіп қалды. Қуаныш жоқ, әйел көтермейді. Бір жыл өтті көтермейді, екі жыл өтті, бес жыл өтті көтермейді. Содан кейін сахабалар айтты, деді, сен неге бір қатынмен шектеліп қалдың деді, және бір қатын алсай деді. Қатының тумай жатыр, қатының көтермей жатыр деді, басқа қатын алсай деді, қаласаң деді, саған қызымызды береміз деді. Бұл бай адам болып кетті бұл. Бұл сиррин одан да бай болып кетті. Саған любойымыз, қызымызды береміз, басқа қатын алсай деп еді, жоқ, сабыр қылайық та деді. Аллах субхана тағала бізді сабырға шақырған ғой. Мұсылман адам сабырлы болу керек екен. Қараңыз да, бес жыл күтті, болған жоқ, он жыл бол
Бала көтерген жоқ. Содан кейін және адамдар айтты, ей деді, қойсайшы, сенің де жасың өтіп бара жатыр, одан көрі ана бізді, ол 5 жыл, 10 жылда барған бұл, одан да бай болып кетті. Қараңызда, байларды білесіздер ғой, қазір қатындарды нәски құсатып ауыстырып жібереді. Бірақ бұл бай болып кетті де, жоқ деді, біз сабыр қылайық та деді, бұл енді Құдай беретін шығар, жақсы адамдар дұға қылған ғой деді, 15 жыл болды. 15 жыл ағайындар мені аз ғана ойланайық, 15 жыл әйелі бала көтерген жоқ, тіптен әйелі айтты. Енді деді, маған жауап беріп басқа қасын асан ішші деп еді, жоға деді, сабыр қылайық та деді, Алла бермесе деді, кім алады оны деді, сен қапа болмасаң болды деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бара хадис шәріптерінде айтады, сіздердің ең жақсыларыңыз әйелдеріңізге жақсы сөйлегендеріңіз дейді. Әйелді ұрып, отырғызып тұрғызып, көзіне фингал қойғандарыңыз емес. Шынымен еркексің бе, төбелесін қойып, қолын қысып атқан болса, жоғарыға шықсаң, үйіңе қайтып келгенін білмей қаласың. Қараңызда, сен қапа болмасаң болды деді. Сабыр қыламыз деді. 20 жыл болды. Бала жоқ. Сонда бір кісі келді де, енді деді, жүзде тақуалық деді, осыншалық 20 жыл күттің ғой енді деді. Қойсайшы енді деді. Үйленсей деді. Менің қызым бар деді. 15 жасар қызым бар деді. Мен саған 15 жасар қызымды берейін деді ғой. Сонда жаңаға айтты. Ей бауырым деді. Бұл менің әйелім дұрыс қазір кәртейіп қалған шығар деді. Бірақ та бұл да бір уақыттарда бір үйдің сондай гүл-гүл болып ашылған қызы еді. Оны ешкімге қимастан маған қиып берген еді. Мен оны алдым. Оның бүтін қызығын мен көрдім деді. Енді сен тумадың деп тұрып, оның үстінен қатын алып оны айдап жіберсем дұрыс болады ма деді. Онда менің адамилығым қайда қалды деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бізге бүйтіп тәлім бермеген ғой. Бізге Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сабырлы болуға, өте көркем мінезді болуға бұйырған ғой бізді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Қараңыз, мына кейбір надандар айтады, мұсылмандар бұлар қатынбаздар деп қойып жібереді әңгімен. Жоқ, мұсылмандар қатынбаз болған емес. Шариат 4 әйелге рұқсат берген, бірақ оны қалаған адам алады, қарайтын адам алады, бағалатын адам алады. Көрінген ана жерге тасбақаға қосып тұқымын тастап кете беретін болса болмайды ол. Қараңыз, қарайтын адам болса, жағдайын жасайтын болса, енді мына кісі қараңызда серген өте бай. Тіптен әйел тумады, 20 жылға шейін тумады да, содан соны айтып болғаннан кейін, Алланың құдіретімен 23 жыл уақыт өткенде, серденнің әйелі дүниеге бір ұл әкелді. 23 жылда туды. Қараңызда, оның атын Мұхаммед деп қойды. Мұхаммед деп қойды. Мұхаммед ибн Сиррин деген үлкен мүфәссір, муфаққих, өте үлкен ғалым осы кісі болады. Сиринның баласы 23 жыл күткен бала осы Мұхаммед болады, қараңызда. Өте үлкен ғалым адам болған. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.